Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұр KZ. Достар, бүгін біздер Роблокста кетші бар. Бүгін біздер Роблокста дейді, пистолетім бар екен, прикинь. Что там, сенімен сөйлесу керек па? Е, өлең қорқынышты ғой. Басқа не бар? Не іште дым жоқ қой. Не істей аламын мен, в общем? Баста. Қалай шығарымды білмеймін. Секіріп жүрмін әйтеуір. Аналар қалай О, баспалдақ тұр ғой. Енді шыққан кезде бақ, достар, мынау болмайды мынау. Енді шыққан кезде өлтіріп достар, мінгізбейді. Су келді, қазір екінші қабатқа келеді и өлеміз, достар. О, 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 шығын, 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 шығын. Қап, мынаған тұрып қалдым. Өлтіріп жатырмын. Логикаға секіремін деп тұрсаңыздар, достар, так, бізге тағы бір карта береді, мынаны құлатуға болады міне. Иә, там автоматымды алып жүремін. Иә, е, ма, адамдардың үстіне тұрып алыпсың ғой. Осындай карта берілді, бірақ мен осыдан шыға алмадым, себебі адамдар маған жабылып кетті. Қараң, о, шығып бара жатырмын. О, нормально. Е, ма, адамдардың үстіне